Өлшеу құралдары – бұл кез келген шаманы өлшейтін құралдар. Ұзындықты өлшейтін құралдарға сызғыш, метрлік сызғыш, тігін сантиметрі және ұзындық өлшеуіш жатады. Массаны таразының көмегімен өлшейді. Таразылар механикалық, табақшалы, электронды, зертханалық, тұрмыстық, өндірістік болады. Уақыт сағатпен өлшенеді. Адамдар ерте заманда уақытты білу үшін күн сағаттарын қолданатын. Сонымен қатар қолданыста су, от, гүл сағаттары да болатын. Уақыт өте келе механикалық, электронды және кварц сағаттарды ойлап тапты. Көптеген өлшеу құралдарының шкаласы бар. Шкала – бұл өлшеуіштің бөлігі. Сол арқылы құрылғы өлшенетін шаманың неге тең екенін көрсете алады. Мысалы, шкаласы бар жиі кездесетін құрал – бұл сағат. Дөңгелек шкала циферблат деп аталады.